Бұрын ауыр аяқ кезде дизиға жерік болған, содан ішінде бала өспей дамымай қалған, содан бері вообще ішпеймін дейді. Мына комментарийді оқып отырып, риза болып отырмын мына келіншекке. Дұрыс айтасыз, бірақ мына комментарийға кірсем, әр түрлі топқа бөлініп кетті да. Біреулер мен дизи іштім, екі қызында да дизиға жерік болдым, дизиді ішіп ақ нормальный бала босанып алдым. Оттаған әңгімелер, әр түрлі осындай түрлі комментарий жазылған. Сондықтан мен сіздерге айтқым келетін, вообще дизи, кока-кола, спрайт, фанта, газды сусындар, горилланы ішуге кеңес бермеймін. Оның біздің ағзаға тигізетін зияны өте жоғары. Уақытша ғана энергетикалық ағзадағы қорды жинап алып, сіздің қорыңызды пайдаланып, ағзаны тығырыққа, яғни энергияға, қарызға отырғызады. Сондықтан мүлдем кеңес бермеймін. Зиян, зиян, зиян.